Енді шартарап қойсам, Жапонияда АҚШ әуе күштерінің екі әскери ұшағы апатқа ұшырады. Мамандар тек бір ұшқышты аман есен құтқарып алды, тағы 6 ұшқыш із-түссіз жоғалып табылмай жатыр. Оқиға Жапония жағалауынан 300 шақырымдай жерде болған. Эвакуни әуежайынан ұшып шыққан соққы беруші және оған жанармай құюшы ұшақ әуеде жоспарлы жаттығу өткізіп жатқан. Бірақ белгісіз себептермен бір-бірімен соқтығысып, мұхитқа құлаған. Қазір апат аймағында іздестіру құтқару жұмыстары жүріп жатыр.